Қазір Қазақстанда егіліп жатқан вакцина Спутник V. Ел екпе салдық, коронавирусқа қарсы қалқан алдық деп суреттерін жариялауда. Жалпы соңғы аптада біз қолданатын әлеуметтік желілер үлкен бір ауруханалға айналып кеткендей. Хош, ем болсын дейміз. Аталған Спутник V-дің ресейлік дәрекенін білестер. Демек, бізде егіліп жатқан екпені берген елдегі вакцинация қалай жүріп жатыр дегенді отандастарымыз білуге құқылы. Сол құқығымызды қолдану үшін қазір тікелей эфирге мәселенің ресейдегі арнайы тілшісі Индира Бегайдарды қосайық. Индира, сөз кезегі өзіңде, сен екпе алып едің ғой, жағдайың қалай? Рахмет, Нартай. Әрине, мен де вакцина ектірдім. Алғашында үміттен күдік басым болғанмен, қазір денсаулығым жақсы, ешқандай кері әсерін байқамадым. Жалпы Ресейде вакцинациялауға қатысам деген адамның қарасы қалың. Тек қана емханаларда ғана емес, сонымен қатар сауда орындарында, театрларда, мұражайда және үйде де вакцина ектіруге болады. Негізі тегін дегенмен, кезек күтпеймін десеңіз, онда шамамен 9000 рубль төлейсіз. Әрине, тұрғындардың басым бөлігі алғаш рет тіркелген Спутник V вакцинасын таңдауда, екінші орында Эпивак Корона, одан кейін жалпы Ресейде қазір Спутник Лайт вакцинасының сынақ кезеңі өтуде. Бұл Спутник V-дің жеңілдетілген түрі бір компонентті. Мамандардың мәліметінше жазға таман Ресейде ұжымдық иммунитет қалыптасуы мүмкін, өйткені тұрғындардың 70%-на вакцина егіледі. Я уже вакцинировалась. Мен вакцина қабылдадым. Алғашқы жарты сағатта ғана қолайсыздықтарды сезіндім. Бәрі өтті. И все прошло. Я уже переболела. Мен ауырып болдым, вакцина қабылдамаймын деп ойлаймын. Америка құрама штаттарында да вакцинациялау қарқынды жүргізіліп жатыр. Ол жерде шамамен 84 миллион адам, яғни әрбір үшінші тұрғын вакцинаның бір компонентін алса, 45 миллион адам толық екі компонентті вакцинаны ектірген. Дегенмен де ақыштың азық-түлік және дәрі-дәрмек сапасын бақылау департаменті Johnson & Johnson компаниясы шығарған вакцинаны екпеуге кеңес берді, өйткені оны салдырған 6 әйел тромбофилияның ауыр сирек түріне шалдыққан. Ресей мен ақыштағы вакцинациялау барысы туралы ақпаратым осы. Нартай, сөз өзіңізде. Я, рахмет, Индира. Маңызды мәліметтер болса, сені де мәселенің тікелей эфирінде күтеміз. Жақсы.